Ырғыз ауданы әкімдігі Ұлы Отан соғысының ардагері Сәдуақас Сәрсенбаевты жеңіс күнімен құттықтады. Ардагердің жерлестерін Мәди Елеусізов бастап келді. Олар қарияға жылдағы әдетпен сәлем бере келіп, сый-сияпат жасады. 93 жастағы Сәдуақас Сәрсенбаев Ырғыз ауданында туған, қазір ол Ақтөбеде тұрып жатыр. Ардагердің Кенисберг талғаны үшін, Эстония, Латвияны жаудан азат еткені үшін медальдары бар. Соғыстан кейін Сәдуақас Сәрсенбаев Ырғыз аудандық газетін басқарған. Ардагер журналист. Кеңшарда партиялық қызметтерді атқарды. Ырғыз ауданының құрметті азаматы. Өкінішке қарай, бізде Ырғыз ауданында қазіргі уақытта тұратын ардагер жоқ. Соңғы ардагеріміз Зәрубек Мұзағұлы атамыз 2014 жылы өмірден өтті. Енді содан кейін бізде ауданда қазіргі күні енді ардагер жоқ. Дегенмен осы өзіміздің жерлесіміз Сәдуақас Сәрсенбаев атамыз қазір Ақтөбе қаласында тұрады. Біз ол кісіні жыл сайын осы жеңіс күні қарсаңында құттықтап келіп тұрамыз. Мерекелерде хабарласып, ол кісінің жағдайын сұрап, сонымен қатар жаңа айтқандай осы аудан күндері болады. Сол кездерде келіп осы кісіге сәлем беріп, жаңа түрлі өзіміздің шараларымызға шақырып, қонақ қыламыз.